Өңірде нәтижелі жұмыспен қамтуды және жаппай кәсіпкерлікті дамытудың 2007-2021 жылдарға арналған еңбек бағдарламасын жүзеге асыруға 6 миллиард 544 миллион теңге бөлінген еді. Биылғы 1 сәуірдегі мәлімет бойынша аталған қаржының 80% игерілген. Жалпы екі қолға бір күрек іздеп жүрген жандарды еңбекпен қамту бағытында облыста қандай іс-шара жүзеге асырылуда? Келесі сюжетте. Дина Тюякова біраз жыл бойы түрлі мекемеде үш жүргізуші қызметін атқарған. Елуді еңсерген шағында бұл мамандық бойынша жұмыс табу оңай еместігін айтады. Соңғы үш айда жұмысы санатында тұр. Осы ретте жеке агенттіктерден көрі жұмыспен қамту орталығына жолыққанды жөн көріпті. Никаких прав у тебя нету. Мемлекеттік мекеме арқылы жұмысқа орналасқан сенімдірек. Барлық заң талабы сақталады. Мамандығыңа байланысты қызмет табылмаса, басқа салаға бағыттап түрлі қолдау көрсетіледі. Негізі іс жүргізуші ретінде жұмыс істегім келеді, бірақ кәсіби біліктілігімді ауыстыру қажеттілігі туындаса, оған да қарсы емеспін. Жыл басынан бері еңбек бағдарламасы аясында 4954 адам жұмысқа орналастырылды. Оның ішінде 1793 тұрақты қызмет. Кейіпкеріміз секілді түрлі себеппен нарық сұранысынан тыс қалған жандарды мемлекет қайта даярлауды қарастырады. Биыл 800 адам техникалық мамандық иеленіп, 300 адам қысқа мерзімді кәсіптік оқытуға жолданбақ. Сонымен қатар бастау бизнес жобасы бойынша 1250 адамды кәсіпкерлік негіздеріне оқыту жоспарлануда. Бұл оқытулар еңбек нарығындағы сұранысқа ие мамандықтар бойынша жұмыс берушінің сұраныстары бойынша оқытылатын болады. Қазіргі таңда осы оқытуларға ұсыныстар қабылдануда. Оқыту сәуір айының 15-нен бастауды жоспарланып отыр. IT-технология мамандығы бойынша, ненің ғаламтордың дамыған заманы болғанда, сондай мамандыққа көбіне сұраныстар ие, сонымен қатар ауыл шаруашылық мамандықтарына сұранысқа ие. Сосын мұғалімдерге де сұраныс болады, дәрігерлерге де сұраныс болады. Бағдарламаның тағы бір бағыты жаппай кәсіпкерлікті дамыту бойынша 1 миллиард 700 миллион теңге көлемінде 302 несие беру жоспарланған. Есепті кезеңге 66,1 миллион теңге көлемінде 10 несие берілді. Сонымен қатар 1394 азамат жаңа бизнес идеясын іске асыру үшін мемлекеттік грант иеленбек. Дәл қазіргі сәтте 89 адам 56 миллион теңге қайтарымсыз грант алып, мал және құс шаруашылығын кәсіпкерліктің түрлі саласын дөңгелентіп отыр. 2018 жылдан бастап қайтарымсыз мемлекет гранттар беріліп жатыр. Бұл гранттардың мөлшері 200 айлық есептік көрсеткішке дейін. Бұл негізінен аз қамтылған көп балалы отбасыларға, еңбекке қабілетті мүмкіндігі шектеулі азаматтарға беріледі. Сонымен қатар жастарға, жұмыссыз азаматтарға қайтарымсыз негізде. Бұл үшін азамат бизнес бастау жобасы арқылы кәсіпкерлік негіздерін оқытылып, содан кейін бар өз қай салаға өзін ашқысы келеді, сол сала бойынша, сол саланы дамытуға гранттар беріледі. Бұл гранттардың мөлшері 200 айлық есептік көрсеткішке дейін, немесе 583400 теңге көлемінде. Бүгінгі таңда облыс бойынша 14000-нан астам тұрғын жұмыссыздар санатында. Аталған санаттағы жандар санының артуына пандемияда әсер етіп отыр, дейді сала мамандары. Карантинге байланысты жұмыс беруші мен жұмыс іздеушінің арасындағы алтын көпір іспетті, бос орындар жәрмеңкесі де тоқтап қалды. Жуырда еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі жасақтаған электронды еңбек биржасы іске қосылады деп жоспарлануда. Аталған платформа жұмысын бастаса, онлайн форматтағы жәрмеңкелер тұрақты түрде өткізіліп тұрмақ. Аяужан Кереева, Талғат Мұратбаев, Алмас Әдетов, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.